Ал Атырауда екпе салдырмаған балалар түрлі дертке шалдығуда. Былтыр бір жасқа толмаған екі сәби туберкулез жұқтырған. Сондай-ақ қызылшамен ауырған бүлдіршіндер де бар. Ресми дерек бойынша дәрілік препаратқа қарсылық танытатындардың 70% түрлі діни ағымды ұстанушылар. Түсіндіру жұмыстарының нәтижесінде осы уақытқа дейін 200-ге жуық адам райынан қайтқан. Сембаевтар әулеті балаларына екпе ектіруге түбегейлі қарсы. 5 айлық Азизаға да вакцина салдырмаған. Ата-анасының пікірінше иммунитеті әлсіз балаға дәрі еккен дұрыс емес. Осынды бізге салындар деп. Бірақ біз оны әзірше салмай отырмыз. Мама қарсы болды. Туыстарымыз, ағайындарымыз өзінің балдарына салдырмай жүр. Енді пока жалы болған жоқ. Былтыр өңірде 16 мыңнан астам адамға екпе салынған. Бүгінде 800-ге жуық тұрғын дәрілік препараттан бас тартып отыр. Мамандардың айтуынша, олардың көбі белгілі бір діни ұстанымдағы жандар. Кейбір бағытта ұстанушылар мүмкін бұны дінмен байланыстырып жатар, бірақ бұл дінмен байланыстыруға ешқандай негізі жоқ. Дәстүрлі дінімізді ұстанған бауырларымыз бұл екпеге түбегейлі қарсы емес. Дәрігерлер екпеден бас тарту негізсіз дейді. Өйткені соның салдарынан сәбилер түрлі ауруға шалдығуда. Нақтырақ айтсақ, өткен жылы 2 бала туберкулезбен науқастанған, ал 6 бала қызылшамен ауырған. Екпе алмаған балдар солар ауырып қалып жатыр. Со туберкулез де бар, мына көр инфекциясы. Екпеден бас тарту көзқарас халық арасында әлі қалып отыр. Осы жағдайды халыққа түсіндіру, басқа секторларда қосып, имамдардың арасында мешіттерге де барып сондай әңгімелесу жүргізіліп жатыр. Өңірдегі денсаулық сақтау мекемелерінде барынша тұрғындарға екпенің тиімділігі туралы мағлұмат берілуде. Мамандар жүйелі ағарту жұмыстарының арқасында екпе егу көрсеткішін 95%-ға жеткізуді көздеп отыр. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау облысынан.